Сәлем, достар! Менің есімім Меруерт, Қазспорт телеарнасында жұлдызбен жаттығу бағдарламасы. Бүгінгі менің қонағым халықаралық дәрежедегі спорт шебері Дархан Баяхметов. Сәлем! Саламатсыздар ма! Дархан Баяхметов, грек-рим күресінен Азия чемпионатының жүлдегері. Дархан, егер спортшы болмасаңыз, қандай мамандық егері атанар едіңіз? Бізде ауылда осы үш спорт болды. Грек-рим күресі, және шаңғы, және де бокс. Туған ағам жастар арасында әлем чемпионы, Азия чемпионы, сол ағамыздың артынан күреске бардым. Кішкентай кезімізден әкеміз күреске бауылып, күреске барындар, қатысындар, ертең үлкен спортшы болмасаңдар да өз-өздеріне жауап бересіңдер деп сөйтіп спортқа берді. Және спорттан бөлек, егер спортшы болмаған жағдайда медицина саласына өзімді жақын санаймын. Және туған апайым, және қарындасым бәрі медицина саласына, ойлаймын, егер де мен де спортқа бармаған жағдайда медицина саласына хирург ба, сондай бірдеңеге кетуші едім. Керемет. Тағы бір қонағым, Азияның күміс жүлдегері Әсет Әділов. Әсет Әділов – грек-рим күресінен Азия чемпионатының жүлдегері. Бос уақытын атпайды. Сол үшін көп уақытын жаттығу залында өткізеді. Спорт жалпы өміріңізге қалай әсер етті? Ең басы жақсы әдеттер қалады. Біріншіден дұрыс тамақтанып, әрдайым енді күнде болмаса да күн аратпа жаттығуыңды істеп тұрасың. Одан бөлек енді біз кішкентай кезімізде Қажымұқан айтпа спорт интернатын бітірдік. Соның ішінде енді 14 вид спорты бар, спорт түрлері бар. Соның арқасында біз өте жолдастарымыз да өте көпті. Сондай бір жақсы әсерлері бар спорттың. Керемет. Біздің бағдарламаның ережесі бойынша әрбір қонақ бізге жаттығу көрсету керек. Сізден бастайық. Күрес түрі болғаннан кейін бізде бүкіл дененің мүшесі жұмыс істейді. Сол үшін аяқтың разминкасын көрсетейін. Керемет, онда болса бастайық. Дізені 5 рет ішке, біз 5 рет сыртқа айландырып бастаймыз. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу. И және де сыртқа қарай. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу. Және де аяқты бірге қойып, осылай дізені енді бірге қойып айландырамыз. 1-еу, 3-3-тен. Бір жаққа. Бір жаққа 3-тен. 2-еу, 3-еу. Енді екін жаққа. 1-еу, 2-еу, 3-еу. Дархан Мырза, жаттығыңызға үлкен-үлкен рахмет. Сіздің жаттығыңыз баған өте ұнады. Ал енді Әсет Мырзаға кезек берейік. Ал мен жаттығым, енді тобықтарымызден, буындарымызды қыздырудан бастаймыз. Керемет, бастайық. Бұны осылай 2-3 рет қайталап, бір оң жағыңызды, және сол жағыңызды өсіп істесеңіз, буындарыңыз жақсы қыздырылады. 1-2-3, 1-2-3. И сол жақтарымызды сыртқа қарай 1-2-3, ішке қарай 1-2-3. Ал енді аяғымызды оңға және солға созамыз. Қолымыз белде. Және асықпай оң, және сол тіземізді 90 градусқа бүгеміз. Құрметті спортшылар, маған қарап қойыңыздар, өкшені жерден көтермейміз. Әсет Мырза, қалай? Бәрі керемет. Құрметті көрермендер, бұл жаттығу үш жамбас бұлшықеттерін иілгіштігіне арналған. Тағы да 10 рет, 10, 9, 8, 7, тағы да 4 рет. Денемізді тік ұстауға тұрсамыз. Әсет Мырза, керемет. 10. Тамаша. Аяғымызды бастапқы қалыпқа қоямыз. Дархан, Әсет Мырза, келесі жаттығуымызға бізге төсеніш керек болады. Денемізді тік ұстаймыз. Тағы да аяғымызды. Керемет. Тіземізді 90 градусқа бүгіп. Дем шығарған кезде аяғымызды созамыз.
осы қалыпта құрметті көрермендер 10 секундтай тұрамыз. Келесі жаттығу қолымызды төсенішке қойып, оң аяғымызды тік ұстаймыз, денемізбен алға иілеміз. Енді құрметті спортшылар, дәл осы екі қалыпты динамикада орындау керек. Кеттік. 10. Аха, артқа қарай. Сәл тезірек. Тағы да бір рет. Бір, аяғымызды созамыз. Артқа қарай. Керемет, енді аяқтарымызды ауыстырамыз. Үлкен қадам жасаймыз. Денемізді тік ұстаймыз. Дәл осы қалыпта құрметті көрермендер, статикада 10 секундтай ұстаймыз. Денемізді тік ұстауға тырысыңыздар. Қолдарымызды төсенішке қойып, сол аяғымызды тік ұстаймыз. Дем шығарған кезде. Дем аламыз. Дем шығарған кезде тағы да аяғымызды тік ұстаймыз. Артқа қолымызды тік. Денемізді тік ұстаймыз. Әсет Мырза, керемет, артқа қарай. Бүгін біз икемділікке арналған жаттығуларды орындадық. Және мен бүгінгі қонақтарыма үлкен алғыс айтқым келіп отыр. Дархан Мырза және Әсет Мырза. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.